Енді түсінесің ба, биліктің басында отырған проститутканың балдары екен? Скажи, что я не прав. Айтшы, мен не прав деп. Кімге айтып отырсыз, маған ба? Саған айтамын, айтшы, менікі дұрыс емес деп айтшы. Биліктің басында отырған проститутканың балдары ғой, продажный. Еврейлер білет сол. Зинақордан, Шешелерін зинадан танымаймын туылған ғой, балдар шешелерін продажный танымаймын болатын. ғой олардың. Шешелерін танымаймын ғой мен олардың. Шешелерін танымаймын, қалай айтамын деймін. Енді өзінің ана тілін білмеген ол дейтін проститутка баласы ғой, проститутканың баласы. Ана тілін, министр болып тұрып, ана тілін білмеген проститутканың баласы ғой енді. И қалай деп айтасың оған басқа? Қалай басқа айтасың? Мен қазақпын дейді. Ыр быр тыр деп қазақ тіл білмейді ана министр. Тупой министр. Просто конченый проститутка болады ғой. Сол ана еврейлер Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Премьер-министр. Уағалейкум. Тыңдап тұрмын, А, сіз мен айта ойым беріңіз. Ойым Аха. қосып кетейін деген едім. Мына айтып отқан, мына Түркиядан қазақ бауырымызға бір шли қатты кетіп қалған сияқты енді, проститутка деп. Енді тәрбиеге Қалай- байланысты қалай ғой енді? осы құлдық сана ғой енді өйтіп. Қалай? Провокационный не сияқты да. Қалай- Қазір мына ағамыз иә деп айтса болды, сонымен қазір статья болайын деп тұрған сияқты ғой. Соған келіп тұрған сияқты да. Жақсы. Сондықтан кішкене сондай бір сырттан солай.